Жайсаң қағып жүргеніміз. Бата бердіңіздер, бақыт тілеп біздерге, Алланың нұры жауа берсін сіздерге. Ендеше, мынау тағы да ата аналарымыздың ыстық тілегін қабыл алайық. Саламатсыздар ма? Барлығыңызды келе жатқан Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Міне, Шолпан Маратовна бастаған Болашақ ұжымына үлкен алғысымызды айтқымыз келеді ата аналар атынан. Және де ерекше ықыласымызды, рахметімізді Нилуфар Рахматуллаевна, Лучики группасының тәрбиешісі Нилуфар Рахматуллаевнаға айтқымыз келеді. Және де тәрбиешінің көмекшісі апай, ол кісілердің барлығына үлкен рахметімізді айтқымыз келеді. Шынымен де, балаларымыздың барлығы өте қуанышты, өте бақытты. Осындай балабақшада тәрбиеленіп жатқанына өте қуаныштымыз. Барлығыңызға үлкен алғыс. Келе жатқан Наурыз мейрамы құтты болсын, барлығыңыздың дендеріңіз сау болсын, наурыздан наурызға аман есен жете берейік.